Армысыз қадырлы көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін арнайы хабары. Елімізде карантин талаптары қайта қатаңдауы мүмкін. Бұл туралы бас санитар Айжан Есмағамбетова ескертті. Оның айтуынша өткен аптада індет жұқтырғандар 15%-ға көбейген. Ал қолдағы соңғы статистика бойынша республикада бір тәулікте 265 жағдай тіркелді. Қадырлы көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Студия қонағы Алматы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысының орынбасары Асхат Сәкенұлы. Асхат мырза, қош келдіңіз. Бірден облыстағы эпидемиологиялық ахуалдан бастайықшы. Кеше 7 тіркелді, бүгін 19 адам жаңағы тіркелді, 12-сі Талдықорған деді, 4-еуі Кеген, 2-еуі Талғар. Бірі қарасай, мен дұрыс айтқан шығармын. Дұрыс. Енді мынаны айтыңызшы, бұлардың бәрі инфекцияны қайдан жұқтырушы? Бұлардың бәрі, мысалы, Талдықорғанның 12 жағдайына келсек. Әр қайсын жіктеп-жіктеп айтайық. Иә. Бүгінгі, мысалы, бұлардың 10-ы белсенді анықталғандары. Ол дегеніміз, алдыңғы ауыршандық тіркелген адамдардың қарым-қатынасынан анықталған аурулар. Қарым-қатынаста болған адамдар? Иә. Алдыңғы. Ал енді үшеуі бізде олар өздері келіп, біз қазір өздеріңіз білесіздер, кең көлемде скрининг әдісі енгізілген. Ол дегеніміз, мына медицина қызметкерлері бар, полиция қызметкерлері бар, әкімшілік қызметкерлері бар. Кеңейтіп, ПЦР әдісімен адамдардан сынама алып атырмыз. Соның арқасында мына үш жағдай тіркелген. Асхат мырза, сөзіңізді бөлейін, кеңейтіп дегенді мен түсінбедім. Кеңейтіп дегендерде кім бар оны? Қалай алып атыстар? Ол жаңағы мен... Ауқымы кімдер? Қарапайым халық тапсырады ма? Мәселен? Қарапайым халық та тапсыралады. Тегін? Тегін. Ол үшін қай жерге бару керек? Ол үшін жергілікті ауруханаға барады. Ол жерде енді қазір біз ең біріншіден арнайы топтарды ғана өткізіп атырмыз. Ол ұжымдар. Құқық қорғау саласында. Құқық қорғау бар, медициналық ең біріншіден содан кейін мына қарттар үйлері дегендер бар, балалар үйлері деген бар. Солардан бастадық, олардың бәрін қазір бітіріп тастап, ақырындап содан кейін сауда саттыққа көшеміз, ақырын-ақырын сөйтіп халықтың енді көп басым көпшілігін алуға тырысамыз. Осының арқасында, осы скринингтің арқасында біз мына аз симптомды ауруларды және симптомсыз ауырып жүрген адамдарды анықтаймыз, белсендігін анықтаймыз. Соның арқасында бізде қазіргі күнге біз 90% белсенді анықтап атырмыз. Осы барлық біздің облысымыздағы аурушандықтың барлығын алсақ, соның 90%-ы белсенді анықталып атыр. Ол дегеніміз енді ол бірінден жақсы. Неге десеңіздер, уақытында, демек ертерек біз оны оқшаулап ауруханаға жатқызамыз. Клиникалық симптомдар жоқ кезінде уже ем қабылдайды. Ал енді олмен қарым-қатынаста болған адамдар оқшауланып бір-бірінен оны шалаймыз. Соның сондай бір жақсы жері бар. 9-ның жаңағы тікелей қарым-қатынаста болғандарын айттыңыз. Үшеуі кімдер? Үшеуі олар енді қазір так. Біреуі ол водитель, жүргізуші. Біреуі ОРВИ-мен ауырған адам. Үшіншісі ауруханаға келіп түскен адам. Неге? Бұның ішінде полиция қызметкерлері бар ма? Ең бірінші бізде білесіздер ғой. Оның үшін өлі тіркелген, алғашқы. Сонымен бірге қазір тіркеліп атыр. Онымен бірге жұмыс істегендер, оның жанұясынан, оның айналасынан тіркеліп атыр. Ал енді мынау халық арасында қауесет дейміз бе, болмаса ол ақпараттың рас я өтірігін осы жерде өзіңіз айтып кетерсіз. Талдықорған қалалық өзіңіздің әріптестеріңіз, сес маманың да осы індетті жұқтырғаны айтылып жүр. Қаншалықты рас өтірік? Иә, бір маман, қалалық сесінің маманы, ол арнайы осы
бірінші ауру біз тіркеген кезде, соның қарым-қатынасын анықтаған кезінде жұқтырып отырған сол жерде болған. Бар. Қазір жай күйлері қалай? Жай күйлері бәрінікі орташа. Біздің талырғында болған аурулардың бәрінікі орташа. Жасанды жаңағы демалдыру аппаратында жатқандар бар ма бізде? Біздің облыста жоқ. Кегендегі төрт науқас жөнінде айта кетсек. Оларда алдындағы қарым-қатынастағылар төртеуді. Жаңасы тіркелген жоқ. Жаңасы тіркелген жоқ. Барлығы сондай. Талғанда да қарасайға да қатысты сол шығар. О жерде де жасанды ауамен жоқ ондай. Енді мынау Алматы облысында індеттің таралу деңгейін біз күні кеше ғана осы жерде өзіңіздің әріптесіңізбен сұхбат құрғанда айтқан едік. Біз 18%-дан 2%-ға дейін түсірдік. Кешегі күні 3%-те болған еді. Бүгін сол айтып ауыз жиғанша 8%-те 7%-те 7%-те 3% деген пайызды облыс бойынша, қала бойынша көрсетті. Бұл да қауіптілік деген өте жоғары сияқты. Өйткен алгоритм бойынша біз 7%-дан ары қарай карантиндік жаңағы қатаңдату шарасына өтеміз деген әңгімелер болған. Дұрыс айтасыз. Енді мұны қалай түсіндіреміз? Ол аурушандық, қазір 7%-те 8%-ге көтерілді бір тәулікте. Бірақ біз орташа бір апталықты санаймыз. Бір апталықта 7%-ден өсетін болса, сол кезде ведомство аралық комиссия шешеді. Бірақ соның өзінде де сіздер білесіздер, Алматы облысында карантин әлі алынған жоқ. Соның ішінде Талдықорған, Талғар, Кеген аудандар. Соған қарамастан бізде мысалы Талдықорғанда 15 ошақ бар қазір. 15 ошақтың бәрінде карантин жарияланған. Ол көп қабатты үй болса, оның подъезді. Жай үй болса, үй. Жақсы, Асхат мырза, осы жерден сөзіңізді бөлейін. Дәл осы жаңағы қамалып отырған тұрғын үйдегі бір көрерменіміз хабарласып тұр екен, тыңдап алайық. Да. Қайырлы кеш көрермен, сізді тыңдап тұрмыз. 15 майда біздің подъезді темір решеткімен жауып тастап, полицияның жүрістісін отырғызып қойды. Көрермен, қай район, қай үй екен айта кетсеңіз? Каблиса Жырау. Каблиса Жырау. 211Е. 211Е. 4-ші подъезд. 4-ші подъезд кіреберісі. Анау баяғы милицияда біреулер түсті деп, соның подчиненалары біреуі бізде тұрады деп. Түсініксіз. Оның алдында, ұтап соғындарының алдында, далада балалар, сол үйдің балалары, басқа подъездің балалары футбол ойнап, құшақтасып, нетіп жүреді. Значит, олар потенциально опасны емес, получается. А біз потенциально опасныймыз. Оғалыша. Сенінгейін уже, осы карантин болғанда біз подъезді бір-бірімізге кірмейміз, амандаспаймыз, нетпейміз, енді амандасқаны бұл алыстан ғана. Ал енді былай орысша айтқанда, мынандай наблюдение бар бізде, автобуста, супермаркеті, многие люди, особенно молодые, входят в масках с открытым носом. Тогда зачем надевают маску? В автобусах 70% людей ездит без масок, а водитель набирает пассажиру полный салон. Почему? Әлгі ғорсес, облсес, сол жерге жүрісті қоймайды, контроль жасамайды супермаркеттерді, автобустарды. Амында подъезді жабу керек. Енді манадай өшіне бар. Сонда единичный случай жауап Павлодардан Нұрсұлтаннан министерство здравоохранения болыпты. Замминистра здравоохранения ответила, указаний по закрытию подъездов министерство не давало и не рекомендовало. Это местная инициатива. Екіншісі, согласно Конституции Республики Казахстан и законов, в государстве такие меры, как изоляция подъездов и тем более установка решеток отсутствует. Получается, здесь явно нарушен законодательство. Жақсы, көрермен, қазір жауап беретін боламыз. Ал сіздердің мынау подъездеріңізден сыртқа шығуға мүмкіндіктеріңіз бар ма? Азық түлікке бара аласыздар ма? Жоқ, вообще түрмеде отырмыз, түрмеде. Тамақты қалай алдырып отырсыздар өздеріңізге? Енді тамақты енді бар не, баяғы шақыру керек, дело не в этом. Мынау просто само положение, как в тюрьму посадили, ол дұрыс емес ол. Өкіметте жоқ ондай. Жақсы, түсіндік.
Вот, а мен Аманда Габасович Баталовка с обращением бар. Решить вопрос на своем уровне и запретить такой беспредел и отсутствие настоящей деятельности службы СЭС и горы Акимата. Рахмет, көрермен сауалыңызға. Кешегі күні осында Саят Қалметбаев мырза болған кезде, жаңағы карантинге жабылған кіреберістер, жаңа үйдің кіреберістерінің барлығы бір реттік сыртқа шығып, азық түлігін болмаса дәрі-дәрмегін алып келуіне рұқсат етіледі деген болады. Ал бұл кісі ешқайда шыға алмаймын дейді. Содан кейін бұл кісінің ар жағындағы сөзіндегі назының бірі, жаңағы ауладағы балалардың барлығы. Тек қана сол подъездің балалары ғана емес, бүкіл үйдің балалары бірге ойнады. Неге біздің ғана подъезд жабылады дейді? Сосын жаңағы заңға сүйеніп отыр. Қалай жауап береміз? Түсініп тұрмын. Ол жерде енді мына подъездің решетка қойылғаны қазір анықтаймын, қабілесе жазып алдым. Бірақ ол жерде ешқандай сваркмен варит ету деген жоқ. Тек қана полиция рейд қойып, и жаңағыдай өзіңіз айтқандай, әр пәтерден бір рет шығуға болады. Магазинге, не болмаса, мусор шығаруға. Дәл сол подъездің баласымен ойнаған өзге подъездің балаларын қайтеміз? Енді ол жерде эпидемиолог маман және медициналық қызметкерлер шешеді. Қай адам жақын қатынаста болды, қай адам потенциалды қатынаста болды. Сондықтан сонда шешім қабылдағаны бар. Ол енді подъезді оқшаулау, өздеріңіз білесіздер, ол теледидарда көрсетіп отыр, ол барлық жерде қолданып отыр. Алматыда да, Нұрсұлтанда да, барлық қалаларда, Талдықорғанда ғана емес. Ол енді мәжбүр болып тұрған шараның бірі. Біз солай енді ең бірінші бізге адамдардың өздерінің денсаулықтарын сақтауымыз керек. Дәл қазір ол подъезде қанша адамның қамауда отырғанын білесіз бе, саны? Дәл қазір білмейм, бірақ енді мен айтатыным, бұл кісіге енді түсінем қиын ондай кезде. Енді кішкене шыдамдылық керек, түсінішу керек. Біз ең біріншіден алдыдан да бәрінен де айтып жүрміз ғой, үлкен кісілерге кішкене қауіп тірек. Сондықтан өз-өздеріңізді кішкене сабыр етіп, біз бір-бірімізге көмектеспесек, ешкім көмектеспейді бұл індетпен күресуге. Қадірлі көрермені, біз тікелей эфирдеміз, естеріңізге сала кетейік. Студия қонағына қандай да бір мазалап жүрген сауалдарыңыз, дәл осы Алматы облысына қатысты сауалдарыңыз болса, міндетті түрде жолдаңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жолдаңыздар, хабар күтеміз, хабарласыңыздар. Ана кісі тағы бір сөз айтып кетті ғой. Ана көшеде жүрген, қоғамдық көлікте жүрген. Оған арнайы қазір мобильдік топтар құрылды, құрылып жатыр. Ол жерге әкімшілік кірет, полиция қызметкері кірет, СЭС мамандары кірет, прокуратура мамандары кірет. Осындай карантин шараларын бұзған адамдар және Алматы облысының және Қазақстан Республикасының санитарлық дәрігерлерін қаулыларын шарттарын бұзған адамдар жауапкершілікке тартылатын болады. Бұл топ әлі құрылып жатыр ма? Жоқ, ол құрылған. Жұмысын бастады ма? Жұмысын енді бастайды. Енді бастайды. Өткен жұмада келіп, Қайрат Қажыманұлы бас санитарымыз бұл топтың құрылып жатқандығын айтқан болатын. Өйткені? Неге кешуілдеп жатыр? Кешуілдегені, мына қараңыздар. Біз басында босаңсытуға келдік, иә? Бірінші этап, оныншы қаулыда, үшінші кезеңде, иә. Босаңсытуға. Сол жерде біз ешқандай шара қолданбадық. Себеп төтенше жағдайда алынып тасталды. Иә. 476-шы бап. Осы, мына қараңыздар, осы енді 3-4 күн деп отырсыздар ғой, оның бәрі бас прокуратураға жібердік. Қалай қолданамыз біз? Неге десеңіздер, төтенше жағдай кезінде біз басқа баппен жұмыс жасадық. Ол кезде басқа бап қолдануға... 476 бап бойынша. Енді қазір төтенше жағдай жоқ кезде басқа баптарды қолдану керек. Неге десеңіздер, енді әр органның өзінің бір құқықтары бар, өзінің бір нелері бар. Сондықтан қазір бас прокуратура бізге түсіндіріп берді. Қалай қолданамыз, кім қолданады, полиция не қолданады, біз не қолданамыз. Енді осы шаралар қолданатын болады. Сондықтан енді халыққа айтатыным, бұл енді мен қорқытып атқан жоқ мұн, бұрысы ескерту. Ескерту және халықтан сұрайым.
мына көшеде жүрсеңіздер, көп жүрген адам жерге барсаңыздар, бетпердені киіп жүру керек. Ана социалды арақашықтықты міндетті түрде сақтау керек. Ауыз ашар, қонаққа бармау керек. Енді ол өздеріңіз біліп отырсыздар, қазір індет кішкене басын көтеріп келатыр. Сондықтан төтенше жағдай кетті деп карантин әлі кеткен жоқ. Ол індет әлі бар. Сондықтан соны ұмытпау керек. Енді жақсы, мынау бізге хабарласқан көрерменіңіз бар сияқты, қоңырау қабылдап алайық, содан кейін арман қарай жалғастырайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Айтайын ба? Сәлеметсіз бе, айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Біз кеше біздің подъезімізді жауып тастады, бір кісінің қай подъез екеніңізді, мекен жайыңызды айта кетіңіз. 4-ші микрорайон, 20-шы үй, 3-ші подъез. 4-ші мөлтек аудан. Нешінші? 20-ші, 3-ші подъезд. Соны әлі бір рет обработ жасалған жоқ подъездімізге. Күніне неше рет жасау керек қой? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Күні кеше ғана жабылды дейді. 4-ші мөлтек аудан, 20-ші, 3-ші кіреберіс. Подъезд дейміз ғой енді. Жалпы залалсыздандыру жұмысы қалай жүріп жатыр? Оны кім қадағалап жатыр? Залалсыздандыру жұмыстары ол міндетті түрде жүргізілу керек еді. Оны мен анықтаймын. Бірақ ол жерде жасалынады. Осы залалсыздандыру жұмысында сіздердің құзырларыңызға қарайды ғой? Жоқ, бізге қарамайды. Кімдер жасайды? Бұны жаңағы әскери азаматтар ма? Жоқ, әскери азаматтар емес. Зертхана жасайды. Сестің қасында не бар? Арнайы зертхана орталығы. Солардың дезинфекциялық бригадалары бар, жасақтары. Солар келіп жасайды ошақта. Жақсы, жарайды, енді бәрібір мынау пайызды айтамыз, алгоритмді айтамыз, 6 адамды айтамыз, 7-8% деп жатырмыз. Қауіп жоғары ғой, қалай десек те. Жаңағы осы карантиндік режим болмаса бір қатаңдату шарасын қабылдау үшін ведомстволық жаңағы өз құрылған ұйым сол үкім шығару керек. Менің түсінгенім. Шешім шығару керек. Бірақ сол шешімді шығаратын ең бастысы сіздің департаменттің басшысы емес пе, сол ведомстволықты, ол құрамында бар емес пе? Дұрыс айтасыз. Неге біз дәл осындай уақытта күніне 2 адамнан, 3 адамнан, тіпті қала берді 6 адамнан, бүгін 19 адам болды мысалы үшін шыққаны, осындай қиын қыстау уақытта біз неге жайбарақат отырмыз? Бұл кезек күттірмейтін мәселе сияқты. Жайбарақат отырған ешкім жоқ. Ол қаулылардың жобалары дайындалып жатыр. Қазір кіргізіледі. Сол жерде қарастырылады. Қайрат Қажманұлының енді мынау 5-ші кезең дейміз бе? Жаңа этапқа бөлген уақыттағы 4-ші кезең. Енді алдағы уақытта 12-ші қаулысы қашан жариялануы мүмкін? 25-ші мамырға жоспарлағанбыз. Қазір енді көреміз. Негізі 25-іне шығу мүмкін. Асхат мырза, бізде санаулық минут қалды. Көрерменнің көкейіндегі және өтініш жасаған тағы да бір сұрағын қоя кетейін мен. Мынау төтенше жағдай алынып тасталғалы Талдықорғанға кірер жаңағы тосқауыл бекеттерде ұзын сонар кезек пайда болды. Бекеттерде, түсініп тұрсыз ғой, блок бекеттерде. Бұны қандай да бір басқа жолмен шешетін мүмкіндік бар ма? Ол да қарастырылуда. Иә, жарты сағаттап, бір сағаттап тұрып қаламыз дейді. Дұрыс айтасыздар. Оның бәрін біз бір апта бұрын көтергенбіз сол сұрақты. Қазір қарастырылуда. Мына кіреберіс бекеттегі направление, бағыт. Бағытын 2-3 соған көбейтеді. 2 жолаққа. Қазір біреу болып тұрса, соның 2-3 жерден өтеді жолын. Кіреберісті. Күні кеше ғана мына Текел қаласында маска тігетін тігін цехы ашылды. Жалпы одан хабарларыңыз бар шығар. Иә. Қаладағы дәріханалардағы маска тапшылығы жоқ па ешқандай? Жоқ. Барлығы түгел 100% қамтамасыз етілген. Иә. Қай тұрғын барып алам десе де, қол жетімді. Ала береді. Бізге берілген уақыт та тамам болып қалған сияқты. WhatsApp әлеуметтік желісіне келген сауалдар болса, оқи кетейін. Сәлеметсіздер ме? Қаладағы блок бекет қашан ашылады? Қалаға кіре алмай отырмыз. Мен Ақсу ауданы Сағагүрес ауылының тұрғынымын дейді. Сағабен. Келесі, сәлеметсіз бе? 25 мамыр карантин күшейтіле ме? Бүкіл қалалар қайтадан жабыла ма дейді. Сондай-ақ Сарқан қаласынан Текелі қаласына көшуге рұқсат па? Блок бекеттен жібере ме дейді. Осы үш сұрақ. Бұл сұрақтың бәрін жергілікті ведомствоаралық комиссия шешеді. Енді өздеріңіз түсініп отырсыздар, Талдықорғанға кіру жоқ, тыйым салынған. Тек қана медициналық қарауға келеді,
тек қана жұмыс жасайтын адам кіреді, тек қана пропискасы осы жерде бар адам кіреді. Болды. Басқалар кірмейді. Басқалардың барлығына шығуға да, кіруге де. Шығуға енді жаңағыдай себептер болса шығады. Шығуға рұқсат, бірақ кіруге тыйым салынған. Жақсы, сізбен бізді көріп отырған көрермендеріміз үшін айтарыңыз болса, мархабат қысқа нұсқа. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Бір-бірімізге қазір осы күш-қуат беріп, барлық айтып отырған шараларды қатаң сақтауымыз керек. Рахмет, Асхат Мырза. Қауырт жұмыстарыңыздың арасынан азғантай ғана уақыт бөліп, біздің студиямызға келіп, көрермендеріміздің сауалына, әрі біздің сұрағымызға жауап беріп, жан-жақты жауап бергені үшін алғысымызды білдіреміз. Сіздеріңізге береке берсін. Жақсы жаңалықпен жүздесейік сізбен. Қадірлі көрермен, мен сіздермен осы жерден қоштасамын. Ертеңгі эфирге дейін аман болыңыздар, өзіңізді де сақтаңыз. Жақсылық болсын.